Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қарағанды облысының Нұра ауданындағы Кәрім Мыңбаев ауылында белгісіз індеттен қырылған мал шығыны тіркелді. Бірақ ірі қаралар көктемде аштан қатқан екен. Мемлекеттік бағдарламамен несие алып, пайыздық үстемелерін ала алмай отырған шаруа қожалығының бірінде ғана қыста 30-дан астам сиыр мен бұзау өліпті. Мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатып айтсын. Айдын Бабайбек көктемде аштан қатқан ірі қараның бұл тек жартысы ғана дейді. Шаруа иесі мал басын көбейту үшін 5 бірдей пәтерін кепілге қойып, сыбаға мемлекеттік бағдарламасымен 10 миллион теңге несие алғанын айтады. Бірақ сөзінше, несие аларда пайыздық үстеме қайтарылады деген шенеуніктердің уәдесі әлі орындалмапты. Жылына 2 миллион теңге төлейтін азамат үкіметтен 1 миллионнан астам ақшам қайтпады деп отыр. 30 шақты бұзауым, 10 шақты сиырым осы қыстан нашар шықты. Жаңа 30 шақты бұзау өлді, а ол бұзаудың бәрін есептеп кесеңіз, мен 100 мыңнан сатқанның өзінде де күзде 3 миллион ол 1,5 жылдың несін жабатын едім. Қорасындағы 30-ға жуық малынан айырылған айдын сияқты Марат ерсінде жанар жағармайға қаражат табалмай отырғанын айтады. Қып-қызыл ақшаға сатып алынған техникалары қазір қаңтарылып тұр. Шаруа иесінің жанына бататында сол. Бізге енді ол ауыл шаруашылығы болғасын сол субсидияға қараймыз ғой, шыны керек. Солярка алуымыз керек, шөп шабуымыз керек дегендей. Оның бәрін енді ол ақша болмағасын алынбады дұрыстап. Төрт түліктің арқасында күн көріп отырған шаруалар пайыздық үстеме ақысы биыл қайтпаса, қорада қалған малдан да айырылатын түріміз бар дейді. Мемлекеттен қолдау бола ма деп несиеге батқан халық бағдарламаның пайдасынан зияны мол деп қапалы. Еркіс төлей алмай, бұлардың жерін бәрін тартып алып, соған апарып ұрындыру. Қарағанды облысында сыбаға құлан алтын асық бағдарламасы бойынша былтырғы жылы 7190 бас мал сатып алынған екен. Оған ауыл шаруашылық министрлігі 900 миллионнан астам ақша бөліп, оның 527 миллионын қайтарып алған. Ал қалған 408 миллионның жартысын ауыл шаруашылық басқармасының өкілдері бағдарламаның ережесіне сай шаруа иелеріне осыдан 2 жыл бұрын үйлестіріп бергендерін айтады. Бірақ 2016 жылға қаражат жетпей қалды дейді. Қазір нақты төленді мен айта алмаймын. Егер ауыл шаруашылық министрі осы мәселені өткенде біздің ауыл шаруашылық министрі, премьер-министрдің орынбасары Мырзахметов осы жерде кездесу өткізді Қарағанды облысында. Сол кездесу барысында осы сұрақты көптеген шаруашылық құрылымдары қойды осы мәселені. 113 миллион теңгені 98 шаруа қожалығының иелеріне қайтарып берген шенеуніктер тағы 500-ге жуық адамға пайыздық үстеме төленбеді деп отыр. Енді олардың қаржысы биылғы жылдың қаңтарынан бастап өтеледіміз. Ал 2016 жыл бойынша өтелмеген 311 миллион теңгені әзірге берілмейді, өйткені жеті рет министрлікке хат жазған қарағандылық атқамінерлер үкіметтен мардымды жауап ала алмады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.